Ей, шешеңнің амыс кейін Қазбек, Жеңісбек Қотақбасына. Шешең амыс кейін Қотақбас кезінде чорт едің ғой шешеңнің амы. Шешең амыс деген андағы сынған мұрныңды бар ғой, бір күні сынған мұрныңды балғамен бар ғой, тегістеймін шешеңнің амыс кейін. Ей, Жеңісбек Қотақбасына. Сен болдың ақы, бір екеуін ұрдым болдың деп тұрсың ба, қотағың басы шешеңнің амы. Шешенің амы сенің өмірің енді басталады, ей, Қотақбас амыңды айырамын сен, шешеңнің амысың, ей. Астанада жүрсің ба, Алматыда жүрсің ба, шешеңнің амы атып кетемін сен, ей, Қотақбас түптің түбінде, ей, Қотақбас. Шешеңнің амысың, ауылға келсем балалармен күтіп аламын сен, ей, шешеңнің амы Қотақбасына. Бірге бір шыға алмайсың сен, Қотақбасына, өмірін ақы, біле, жабылып Қотақбастық тірлік істейсің ба? Қотақбас боласың, шешеңнің амы. Сені біз бар ғой іздеп жүрміз, шешеңнің амысы кейін ауылдың балаларымен. Ей, Қотақбасына. Ауылдың балаларына Қотақбас боласың сен, шешеңнің амы. Қотақбас болдың, шешеңнің амысы кейін анау сұлтан екеуің, ей, Қотақбасына. Кезінде Қотақбастық тірлік істепсіңдер ғой екеуің, ей, шешеңнің амы Гандонна. Шешеңнің амы шешеңнің амы Крисана қыбылы. Крисалық тірлік істепсіңдер ғой шешеңнің амысың, ей, Қотақбас Гандонна. Шешеңнің амы, амдарыңды шығарамыз, шешеңнің амысы кейін ауылдың балаларымен бәріміз күтіп жүрміз сен, ей, шешеңнің амы. Шешеңнің амы, көк арқа келетін болсаң, амыңды айырамыз екеуіңді, ей, шешеңнің амы Қотақбасына.